таң күн шығыста күн нұрымен көріскен, ерте тұрып үй қамына кіріскен ардақты көрермен. Ассалаумағалейкум, жайсаңдар мен жақсылар. Жетісу арнасының эфирінде таңжарға ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгінгі эфир тізгінінде мен Әділ Құттыбай, және сіздердің сұлуда сымбатты бұрымды қыздарыңыз Мадина Мұратбек. Бүгінгі күндеріңіз жақсылыққа, жағымды жаңалыққа толы болсын, бейсенбі берекесімен келсін. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз: қазақтың наным сенімінде қандай сыйлық беруге болмайды? 40 жылдық тәжірибелі тігінші қазақтың қандай ырым тиімдарын білесіз? Қызықты дерек сүбелі сұхбат танымды ақпараттар алдағы уақытта. Мадина, мен бір адамды шақырғым келіп тұр эфир төріне. Есім болса, ысқырып шақырсын бұны ма? Әділ, о не дегенің, ысқыруға болмайды ғой. Неге болмайды ысқыруға? Біздің енді қазақтың ырым тиымына сүйенсек, үйде ысқыру ол жаман белгі. Сондықтан ырым тиымды сақтағаның жөн болар. Себебі енді ата бабамыз бекерден бекер айтпаған ғой. Иә, енді қазақтың шын мәнінде ырым тиымдары өте көп қой. Осы ырым тиымдарға сүйенетін болсақ, кез келген баланы, кез келген адамды, азаматты дейміз ғой, бір жақсы жолға тәрбиелеу мақсатында қойған сияқты, әрқайсының бір мәндік мағынасы бар, өзіндік бір жолы бар, түзу жолға салатын. Иә, енді сен бүгін ырым тиым деп қалдың. Бұл жайында көрерменді де жақынырақ таныстырайық. Бүгінгі хабарымызды осы ырым тиымға арнасақ. Иә, ендеше осыған байланысты бүгінгі біздің қонақтарымыз да, меймандарымыз да соған сай болсын, соған сай сюжеттеріміз де болсын. Ардақты көрермен, сол себепті бүгінгі эфирімізді қапы қалдырмаңыздар, эфирдің аяғына шейін бізді тамашалаңыздар. Эфир төрінде ырымға байланысты, тыйымға байланысты қызықты ақпараттар болады. Ал ардақты көрермен, біз эфирімізді қарай жалғастырайық. Бізде дәл қазір кезек таңғы ақпарат айдарында. Сөз кезегі өзіңде, Мадина. Рахмет, әріптес. Қымбатты көрермен, экранға жақынырақ келіңіздер. Еліміздегі соңғы жаңалықтармен таныс болыңыздар. Кешенді газдандыру үрдісі үздіксіз. Жетісу облысында елді мекендерді табиғи газбен қамту жұмысына қысқа тосқауыл емес. Биыл Көксу ауданында 12 ауылды көгілдір отынға қосу жоспарда. Жалпы ауылда тұрған жұмыс ауқымды. Аймақ бойынша газдандыруға жататын 190-нан аса ауылдың бүгінге тек 31-і газ тұтынып отыр. Биыл облыс бойынша 460 шақырым құбыр тартып, 22 ауылды өркениет игілігіне қосу жоспарда. Әрине жеңіл дейді. Газбен жылынған қандай, өзің от жаққан қандай, осы көмірмен алысып. Күні қара кешке дейін көмірмен алысқан қандай, газ құбыр кеп газбен жылынған қандай. Өте жақсы, разымыз өте. Газ келсе рахат, қонаққа кете береміз. Қазір шайқа шыға алмайсың мынандай күн суықта. Уайымдайсың әрине. Газдың болғаны жақсы ғой. Жаңалықтың кезекті толқыны өз өңірімізде де болды. Талдықорғанда республикалық дзюдодан турнир басталды. Жастар спорт сарайында дзюдодан 13-15 жастағы жасөспірімдер арасында қысқы демалыс күндеріне арналған республикалық турнир басталды. Бұл жолғы жарыста еліміздегі республикалық маңызы бар 3 қала мен барлық облыстан 1300-ге жуық спортшы қатысып жатыр. Дәстүрлі турнир 4 күнге созылады. Еліміз бойынша өтетін спорттық іс-шаралардың күндізбе жоспарына енгіздік. Жүлделі орынға іліккен жас жүзушілер спорт шеберіне үміткер нормативін орындайды. Талап күшейсе, тәртіп орнайды. Жетісу облысы бойынша санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті жоспарлы тексерулер туралы жариялады. Қазақстан Республикасы кәсіпкерлік кодексінің талаптарына сәйкес бақылау және қадағалау субъектілерінің қызметіне іс-шара 3 нысанда жүзеге асырылады. Ол профилактикалық бақылау, талқылау, тексеру, тергеу. Рұқсат беру талаптарына сәйкестігін тексеруді жарты жылдықта бір рет өткізу жоспарлануда. Қазіргі уақытта Денсаулық сақтау министрлігі мен санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитеті санитариялық-эпидемиологиялық қадағалау және электрондық жүйесін әзірлеуді және пробациялауды жүргізуде. Ол кәсіпкерлік субъектілерінің есептілік рәсімдерін едәуір жеңілдетуге, тексерулерді жоспарлау рәсімдерін автоматтандыруға, сондай-ақ санитариялық-эпидемиологиялық бақылау органдары жұмысының ашықтығын қамтамасыз етеді.
Өткен жылдың қорытындысы бойынша 223 тексеру жоспарланды. 43% тексерулерімен қамтылды. Өйткені бақылаудың жаңа нысаны болды. Биылғы жылы бірінші жарты жылдықта 169 тексеру енді ғана басталды. Бірақ әлде қайда аз. Әрине, биыл өткен жылмен салыстырғанда аз жоспарланған. Олар өте көп болатын нысандар жоспарлануда. Негізінен білім беру нысандарына қазір көптеген шағымдар түсуде. Сондай-ақ денсаулық сақтау нысандарын, бизнес нысандарын тексеру жоспарлануда. Қазақстанның аумақты қорғанысы туралы заң қабылданады. Мәжіліс депутаты Халықаралық істер қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы Айгүл Құспан осы заң жобалары үкіметінің 2023 жылға арналған заң жобалау жұмыстарының жоспарына сәйкес әзірленгенін атап өтті. Негізгі заң жобасында еліміздің аумақты қорғанысының құқықтық негіздері, аумақты қорғанысының мақсаттары, міндеттері, қағидалары айқындалады. Мемлекеттік органдар мен ұйымдардың азаматтық өкілдік сондай-ақ олардың жауапкершілігі бекітіледі, деді Құспан мәжіліс отырысында. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осында. Елімізде тек жақсы жаңалықтар бола берсін дейміз. Мадина, енді осы ретте мен саған бір сыйлық жасағым келіп тұр, кеуде тұсымда. Егер рұқсат етсең, мен саған алып берейін. Мәссаған. Кіші болса деген үлкенде көрем. Сыйлықтың кішісі үлкені болмайды ғой, басты ниет. Сондықтан жақсы ниетіме қарық бол. Енді осы сыйлық беру барысында да бір арым тиімдар бар екен. Оның ішінде де бір сенетіні бар, сенбейтіні бар. Оны да есте ұстаған жөн ау деп санаймын. Мәселен, енді менің есімде қалғаны әмиян сыйлауға болмайды. Әмиян сыйлайтын болсаң, міндетті түрде ішіне ұсақ тиындар болмаса, бір белгілі бір мөлшерде ақша салып берген дұрыс дейді. Дұрыс. Енді біреу менің естігім бойынша сағат беруге болмайды дейді. Енді бір адамдарға сағат беретін болсаң, жаңағыдай өмір жасы ұзақ болмай қалады дей ма? Енді сол сияқтарымды тиімдер көп қой. Жалпы сыйлық бергенде де абай болу керек дейсің ғой. Енді әділ дәл осы орайда біздің Дианада сыйлықтыға байланысты ырым тиімдар қалай болатыны жайлы бейнематериал дайындаған екен. Ендеше кезекті сюжетке берсек. Зер салып, біз де сол ырым тиімдермен танысып болайық. Сыйлық бергенде қандай қағидаларға зер салу керек екен. Қандай әдемі, расымен де көздің жауын алады екен. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, сіз де мен секілді жақын адамыңызға сыйлық іздеп жүрсіз бе? Бірақ та ол сыйлық сіздің жақыныңызға ұнайды ма, ұнамайды ма? Бұл жайлы дәстүр не дейді? Қандай ырым, тыйымдар бар? Осы сияқты сұрақтар сіздің мазаңызды алып, қуанышыңызды су сепкендей басуы мүмкін. Сол секілді дау-дамайлы сыйлықтардың бірі мына бір сағат. Кейбір жақындарымыз, туған туыстарымыз сағат сыйлауға болмайды. Бұл жаман ырымдардың бірі деп айтып жатады. Бұның сыры неде? Білгіңіз келеді ме? Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Деректерде сағат сыйлауға болмайды деген наным алғаш рет Қытайда пайда болғандығы жазылады. Себебі, аспан асты елі механизмі бар дүниеге аса сақтықпен қарайды екен. Бұдан бөлек сағат екі адамның арасындағы қарым-қатынастың тоқтайтын уақытын көрсететін бірлікте болады. Жапондардың түсінігінде жақын адамға сағат сыйлау оған тікелей өлім тілеумен бірдей екен. Ал сүйіктіңізге неге сағат сыйлауға болмайтынын білесіз бе? Мұның соңы айырылысуға апарады деген тұжырым бар. Ал қала тұрғындары сыйлық таңдағанда қандай ырымды ұстанады екен? Сұрап көрдік. Ұстанамыз қазақ ырымды саған дұрыс деп ойлаймын. Сол жаңағы айтып жатырмыз ғой, шақ сыйлауға болмайды. Жаңағы араздасып қалады дейді туысқандарын сосын кейін. Аяқ киім сыйламайды екен. Аяқ киім сыйласа не болады деп ойлайсыз? Енді жаман ырым дейді ғой, енді өлімге апаратын сияқты сондай. Сіз қалай ойлайсыз, қандай ырымдар ұстанасыз? Не сыйлауға болмайды? Қазақта ма? Бас киімді білмейді, бас киім. Бас ауырады деп айтады, бас ауырады. Қазақта ырымдар көп қой, тамақты. Дұрыс деп ойлаймын. Қазақта сыйлық сыйлау ол енді ежелден бар. Біреу бір пышақ береді ұсталар, біреу қамшы береді, біреу ертоқым береді, біреу бас киім, біреу аяқ киім дегендей. Ол өнер нәрселер оны береді, тартуға болады. Бірақ бір нәрсе бар, шектелу керек. Біз алхамдулла қазақпыз, мұсылманбыз. Мына харам нәрселер бар ғой, алкоголь, бөтелке. Кейбір адамдар осы кездерде алкоголь ішеді, ол ең қата. Бұл болмайды.
Егер сізге жақыныңыз қолғап сыйласа, сол адамға тәуелді болып қалуыңыз мүмкін. Оны кию арқылы өзге адамның бойындағы жылумен жылынасыз деген наным сенім бар. Сондықтан қолғап сыйлар алдында ойланғаныңыз жөн. Біз көбінесе ер азаматтарға галстук болмаса белбеу сыйлап жатамыз. Алайда белбеуді таққан ер азаматтың аурасы өзінен өзі тұйықталып, барлық қуаныштар, келетін жаңалықтар алыстап кетеді деген сенім бар көрінеді. Бас киіміңді бөгдеге сыйға берме дейді қазақта. Басыңдағы бағың сол адамға ауысып кетеді деп жатады. Жақын адамыңызға әмиян сыйлаудан да аулақ болыңыз. Ол материалдық жағдайға кері әсер беруі мүмкін деген болжамдар бар. Егер сыйлыққа дәл осы затты таңдасаңыз, ішіне ақша салып беріңіз. Мұндай ырым-тыйымдарға қарамастан, қазіргі уақытта әсіресе әйел адамдар бір-біріне сан алуан әмиян түрлерін беріп жатады. Біз тек адамдар арасында жиі айтылатын кейбір ырымдарды сөз еттік. Сену, сенбеу өз қалауыңыз. Ал қандай сыйлық болса да, таза ниетпен ұсынылса болғаны. Диана Берікжанқызы, Бағдаулет Бағдатұлы, Таңжарық бағдарламасы. Ардақты көрермен, эфир төріне келіп жайғасқан мейманымыз бар, таныс болыңыздар. Ахимова Манат Әлиқызы, ардагер ұстаз, Жетісу облыстық ардагерлер кеңесінің мүшесі. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, сәлеметсіздер ме, көгілдір экран аржанда құрметті көрермендер. Сіздерге де қайырлы таң, күндеріңіз сәтті өтсін. Манат ханым, енді біз жаңа ғана көгілдір экраннан өзімізде көргендей, сюжет барысында айтып жатыр, ырым тыйымдарда сыйлық сыйлау барысында да бір қағидаларға мән беру керек дейді. Бұл бізде дәстүр деген ұрпақтан ұрпаққа алмасып келе жатқан қалыптасқан қоғамдық тарихи қоғамдық үрдіс. Әдет құрып деп отырғанымыз осы жаңағы мінез құлыққа, тіршілік әрекетке, қоғамда өмір сүруге байланысты жөн жосық жол жоралғы болып келеді. Және ырым тыйымдар деп отырғанымыз бұл адамдардың өмірін жақсы жаққа қарай бағыттайтын дүние. Егер біз өзіміздің салт дәстүрімізді, ырым тыйымдарымызды біліп, соны ұстап жүретін болсақ, бұл біздің қазақта нағыз жазылмаған дастанның бірі деуге болады. Өйткені бұл жерде мәдениеті күшті елдің дәстүрі де бай болады дейді. Бұл жаңағы дәстүріміз ұрпақтан ұрпаққа беріліп, ата-баба дәстүрі ұрпаққа аманат деген сөз босқа болмаған. Біз енді бұның бәрі тәрбиелік мәні өте зор. Әрбір қазақтың әрбір сөзін алатын болсаңыздар, әр қайсының астында үлкен мағана бар. Оны түсінген жастарымыз саналы да салауатты болады деп ойлаймыз. Ал бағанадан бері енді сіздер түрлі сыйлықтар туралы айтып жатырсыздар. Ол енді сыйлықты жаңа да айтып кетті ғой жаңағы. Оған қосарым бізде қазақта мысалға қара орамал дегенді бермеген. Өйткені қара зат қара жамылған жаман ырыммен берді деген мағынада алған кісі оны салмай, оны тастауға тырысып, өзіңмен болсын дегендей жаман көріп қалады. Бұдан басқа қазақта ырым тыйымдардың түрлері көп. Ырым тыйымдар не үшін? Бұл жаңағы үлкенге құрмет көрсету, кішіге ізет көрсету, өзіңді әр нәрседен тыйып, ибалы, инабатты болу үшін. Мысалға бізде қазақтарда айтып жатады жаңағы үлкен кісінің алдын кеспе. Бұл да сый сияпат, үлкенді құрметтеу деген болады. Ер адамның жағасын баспа. Ана бас киімінің үстіне отырма. Бұлардың бәрі жаңағы ер азамат деген үйдің отағасы. Олардың бас киімін, бас киім жоғарыда тұру керек, оны құрметтеу керек деген сөз. Қадірін білдіру керек деген сөз. Бұл ырым тыйымдардың түрлері өте көп. Бұны айта берсек таңатқан шайтуға болады. Әрқайсында жеке-жеке тоқталатын болса, оның әрқайсының өзіндік мән мағынасы бар ғой. Мән мағынасы да көп. Өзі тегі адам баласы дүниеге келгеннен бастап, бізде жаңағы дәстүрдің әр түрі, бұл дәстүрдің дүниеге бала келгеннен бастап, ең бірінші шүйінші сұраудан бастаймыз ғой. Шүйінші ол қуанышты білдіреді. Шүйінші деген үйдегі жаңағы жақсылық күтіп отырған ата-ана,
ға шүйінші деген кезде олардың төбесі көкке жетіп, қолындағы барын беретін осы шүйіншіден бастап бізде әр бір қазақтың дәстүрлері көп айта берсек, енді оны қазіргі кезде бізде мына ата-баба дәстүрі ұрпаққа аманат деген бағдарлама бойынша облыста, бүткіл облыс бойынша әрбір мектептерде, әрбір оқу орындарында тәрбие жұмыстары, тәрбие сағаттары өтіп отырады. Оған бізден ардагерлер барып, қатысып, оларға өздерінің білген көргендерін айтып отырады. Бұл сол жерде жаңағы дәстүрдің бәрі, айтыру әр бір неге тақырып, берілген тақырыпқа байланысты оларды дәстүрін, салт дәстүрін көрсетіп өтеді. Бұл жаңағы балаларға арналған келешек біздің ұрпағымыз осыны біліп, көріп өссе екен деген мағынада қазір бәр мектептерде ол жүріп жатыр. Қаншалықты жиі өтіп тұрады енді? Бұл енді әрине ол жиі-жиі болғанда әрбір бағдарлама берілген ғой. Бұл бағдарлама әр мектептің өзінің тәрбие заучылары бар, жаңағы класс сынып жетекшісі дегендер бар. Олар әрбір аптасына өздерінің өткізетін тәрбие сағаттары бар. Тәрбие сағаттарында соған тоқталып отырады. Ал айына бір рет өздерінің мектептерінде өткізіп отырады. Енді біз ардагерлер де барып, бір айда немесе 3-4 айда бір барып, көріп, соларды өзіміздің ақыл кеңесімізді беріп отырамыз. Енді жастармен тығыз байланысамын дейсіз ғой. Әрине жастармен тығыз байланысамыз. Дәстүрге деген олардың көзқарасы қалай болып жатыр? Енді жаңа буынның көзқарасы әртүрлі болып отыр ғой. Қазір қарап отырсаңыздар, бізде қазір жастар мынандай қазақша бағдарламаны көп қарамайтын болып кетті де. Олар көп мына қазіргі сотка дегенге үңіліп, сонымен ғана тәрбие алып кетті. Бұл осы егер де біздің балаларымыз осы қазақтың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын біліп өсетін болса, онда олар өте саналы да салауатты салиқалы азаматтар болар еді дейміз. Мысалыға мен енді тыңдап отырсаң кейбір мына осы көгілдір экранда жүріп жатқан әрбір бағдарламалардан тыңдап отырсақ кейде бүйтіп жастар бүйтіп айтып жатады. Сен заманауисың ба, қазақисың ба? Сонда қазақтың әдет құрып салт дәстүрін білген адам ол ескіде қалып қалған деген әдет емес қой. Ол қазақтың әрбір дәстүрінің өзінің тәрбиелік мағынасы бар. Ол тәрбиелі, керісінше тәрбиелі саналы азамат тәрбиелі болады. Заманауи деген ол ойлайтын шығар олар. Мысалыға бізде бұрын ертеректе көшпелі қазақтар болды ғой. Көшпелі қазақтың кезінде барып ата-анасы барып қызды таңдап бір жерден оны айттырып, содан кейін алатта ол ұл менен қыз екеуі бірін бірі көрмегеннен кейін онда салттар болатын. Қол ұстатар деп жеңгелер қол ұстату деген. Ал енді заман өзгерген сайын жаңағы әдет құрыптың да озығы мен тозығы болады. Біз қазір енді жастарымыз бір-біріменен бір-бірін ұнатып үйленетін болғандықтан оларға қол ұстату деген керегі жоқ. Анау барып ата-анасы іздеп жүрмейді, өздері ата-аналарын бір-бірімен таныстырады. Сол заманға байланысты ол кішкене түрі өзгеріп отырады. Бірақ ол біздің жаңағы қазір алып қашып кетіп, оның әкесі-шешесі жылап, мына жақтан барып, біреулер кінәлі болып отырғаннан гөрі, екі жақ келісіп, кәдімгідей той-тойлап отырған жақсы емес па? Сондықтан бұл біз дәстүрді де заманға қарай кішкене озығы, тозығы жаңағыдай бұрынғы неге қарағанда кішкене өзгеріп отырады ғой. Ал оны бұлар заманауисың ба, қазақисың ба? Қазақтың салт-дәстүрі ата-бабадан ұрпаққа келе жатқан аманат. Яғни түсінік дұрыс емес болып тұр ғой бізде жастар. Жастар оны дұрыс түсінбейді. Қазақисың ба? Қазақтың әдет құрпы салт-дәстүрінде не жамандық бар деп ойлайсыңдар? Енді менің ойымша бұл деген қазіргі жастардың телефонға үңіліп отырғанының өзі қарапайым үйдегі тәрбиеден басталса керек. Себебі белгілі бір уақыт мөлшерін бермесе, ата-ана тексеріп тергеп отырмаса, бала да өз бетімен өскені ол әрине теледидар тәрбиелеп жатады көбінесе. Иә, мынандай енді бір жолын берсін деп жақсы нәрселерді ұсынып жатамыз ғой кейбір кездерде. Иә, жолын берсін деп жаңа тұсау кескізіп жатады. Иә, жолын берсін деп, иә, бұндай ырымның түрлері өте көп. Мысалыға бұрыннан келе жатқан өздеріңіз қазіргі тарихи кинолардан көрсеңіздер де, ақындар, батырлар, халыққа елге сыйлық кісілерге жаңа жас нәресте келген кезде
ağzına tükür, osunday ahım bolsun, osunday batır bolsun, osunday. A kazırgiler odan şoşuydu, ol alıp, ağzına apar, pılış etkizip tükürp ketpeydi, ol ırımın jasaydı, ırım ol. Niye, tilek degende, sol siyaqtı jañağı kamşı beru degende, jañağı ülken jaqsı ataqtı kisilerdin, sal serilerdin, nemese batırlardın, sonun jolun bersin dep, ol ırımdap beru, ol da öte jaqsı. Biz ırımğa senetin kalpımız. Ырым дегеннің өзі адам баласын өмірде жақсы жағына қарай тәрбиелеу. Тәрбиелі бол ырымның басы бағана айттым ғой үлкенді сыйлаудан. Мысалы, әр бір тыйымның ырымның бәрінде табалдырықты баспа, есікті керме деген сияқтылардың бәрі ол әртүрлі мағынаны білдіреді. Жаңағы есікті керіп бітіп тұрған енді ол үйге кіргізбей оны есікті кермеген керме деген бұрынғылар баяғы ана алып кетіп елдерді ана соларды кіргізбей қоям дегенде керген деп келтіреді ғой. Бірақ та есікті кермеу біздің қонақжай қазақта есікті кермеу керісінше есікті ашып жоғары шығарады. Табалдырықты баспау деген ертеректе бізде жаңағы туған балалардың кіндіктерін өз елінен, өз жерінен кетпесін деп табалдырыққа көмеді екен. Сондықтан табалдырықты баспайды, табалдырықта тұрып сөйлеспейді. Табалдырықтың үстінде тұрып не араттамай, не бейраттамай тұрып, ол жаусын ба, доссын ба деген сияқты. Мысалға үйге кісі келеді, жастарға келген жастар кірсе, балам отыр. Десең ол асығыс отырмайды ғой. Отырмаса да ол тізе бүгіп, құрмет көрсетіп, кішкене нан, ас, атасы нан дейді ғой, нан, ауыз тию керек. Ол сол үйге көрсетілген құрмет. Бізге жоқ, тойып тұрмын деп бұрылып кете береді ғой жастар. Астан үлкен емессің деп айтып жатады. Бұның бәрін жаңағы ата, ана үйде кішкентай бала туғаннан бастап, атаңның қолын ал, апаңа көмектесі жібер. Деп осындай жаңағы әр бір со кішкен тайғана белгісіз тәрбиеден басталады тәрбиенің бәрі бұның. Енді бұл ата айтып тұрғандай ырым тыйым деген кезде бір жамандықтан тыю сияқты осы тыйым деген сөз. Әрине жамандықтан жаңа айтып кеттім ғой ырым тыйымдар адамды жақсылыққа қарай тәрбиелейтін деген. Иә шынымен де мағынасын білмесе де балалардың ұстанып жататыны бар. Енді бала күнінен әй табалдырыққа тұрмай, әй керегені керме дегеннен бізде қашып жүретінбіз. Шыны керек мағынасын қазір естіп таңғалып отырмын. Иә бір табалдырық қатырсаң бірденке бірден шыға келетіндей болып көрінетін ғой бізге. Жалпы енді осы ырым тыйымдарды айтып жатырмыз. Өздеріңіздің үйде қаншалықты жиі ұстанып тұрасыздар? Балаларға, немерелерге қаншалықты жиі айтып отырасыздар? Енді біз үлкен кісі болғаннан кейін кішкентай бала кішкентайдан бастап, ей мынау дұрыс емес, былай жаса, былай жаса деп айтып отырамыз. Оны айтып санасына құйып отырамыз. Бірақтан көрдіңіз бе, кейде ол қоғамда тәрбиелеп кетеді баланы. Біздің енді кішкентай кезімізден сол енді бір үлкен ер адамның алдынан өтпей, үлкен кісілер келе жатқанда біз тұрып алдынан өтпей түшедік қой. Бұлар енді өмір бойы асығыс болып ананы қағаз соға өтіп кетіп жатады ғой. Бірақ қазір мына жаңағы әдет құрып салт дәстүр туралы айтылып жүргеннен бастап қазіргі кезде өзі байқасаңыздар, өздеріңізде мектептерге барқасаңыздар, ер балалар ассалауму алейкум деп айтып үлкенді өткізіп жатады. Бұның бәрі біздің қазіргі жүргізіп жатқан мына тәрбиеге байланысты. Ертеректе бұл ассалауму алейкум деген сөз айтылмай кетті ғой, ондайды айтуға болмайды. Амандасып жатпайды. Оның бәрі жаңағы бұлардың заманауилығы деп ойлағаны шығар. Ол заманауилық емес, бұл адамның өзінің білімсіздігі. Енді осы ретте бір ғалымдардың зерттеуіне сүйеніп бір ақпарат айта кетсем, адамның ең бойындағы әлсіз дүние бұл адамның миы екен. Адамды ешқандай дүниемен жеңе алмайды екен, санасы арқылы жеңе алады екен. Енді осы ретте ырым тыйым деген сөзге сенім деген жалғауыттан қосқанымыз дұрыс сияқты. Бұл жақсы нәрсеге сену ғой. Мысалға осылай істесең бұл жақсы болады. Жаңағы жақсы адамның қолына алсаң, саған да жолы беріледі деген сияқты бір кезген осы бір жақсы ырымдарға сене жүріп, өзің бір жақсы дүниеге бақыттайтын сияқты. Иә, әрине мына жаңағы балалар әсіресе қыз балаларға аналар кішкентайынан үйретіп отырса, қазіргі бір еститініміз осы біздің тек қана жастар емес, ата-аналардың өзі айтып жатады, ой, ана жақта батыста немесе оңтүстікте келіндер сәлем салады екен деген.
ол не деген сөз, олның қандай өрескелдігі бар. Мысалыға келін бала келді. Ол келін бала үлкен атасының бетіне бақырайып қарау да дұрыс емес қой. Үлкенге әлгі кісіге бақырайып қарама деп жатады ғой, ізет білдір деп. Ол келін сәлем салса, ол мысалыға барып ата-анасы менен қол алып аманда салмайды, бастағымайды, айқайлап сәлеметсіз бе деп қаттырақ дауыс шығармай, анау ақырын ғана еңкейіп сәлем салуда тұрған іштеме жоқ. Ол кезде не болады? Ол кезде үлкен кісілер бата береді. Көп жаса қарағым, бақытты бол, кейбіреулер ол тап деп жатады. Бұның бәрі жақсы сөз ғой. Жақсы жарым ырыс дейді. Ол жастардың бойына құт береке болып қона береді. Кішкене үлкен кісілерге кішкене болса да құрмет көрсетсе, кез келген үлкен кісі рахметін айтады, сыйлап жатады. Ең бір қарапайым нәрсе, мына қазіргі біздің көліктерге отырып, автобустарда отырған кезде біздің жастарымыз кейде алата отырып алата өтірік ұйықтайды. Өтірік ұйықтайды, немесе телефонға қарап үлкен кісіге орын бермей отырады. Кейде үлкен кісілер айтып жатады, ана баланы тұр деп айтпайсың ба деп. Егер өзің санасына кемей жатқан адамға, сен тұр деп айтып та үлгермейсің ғой. Кейбіреу үйде тәрбие алмаған бала болса, жаңағы заманауымын деп тұрған болса, мен отырған орным не деп айқайлап тастаса, үлкен кісінің жүрегіне ауыр тиеді. Сондықтан сол балалар тұрып орын берген жағдайда, кез келген уақытта тыңдап отырсаңыздар, үлкен кісілер, рахмет қарағым, бақытты бол көп жасын. Бұл жақсы сөз ғой, бұның бәрі үлкеннен алып жатқан жақсы сөз адамға жақсы болып қонады, құт береке болып қонады. Ол баланың жақсы болып өсуіне, көңіл күйіне де әсер етеді. Сізге біреу келе жатқаныңызда жақсы балам, рахмет, бақытты бол десе, сіздің жаңа миымен деп отырсыз ғой, миыңыз жақсы сөзді қабылдағанда сіздің көңіл күйіңіз де көтеріледі, күніңіз де сәтті болады. Тамаша. Бір күнде бір адамға жақсылық жасасаң, өзің де қуанып қаласың ғой. Жақсы сөздер естіп қалсаң, марқайып, көңілің де көтеріліп, өзге адамдарға да сол жылылығыңды білдіріп жатасың. Иә. Осылай таңнан келіп бізге мағыналы, мәнді, сүбелі сұхбат құрып, жақсы дүниелер айтып, көрерменді де қуантқаныңызға рахмет. Алдағы күндеріңізге тек қана сәттілік, жақсы жаңалықтармен жолыға берейік. Осы орайда жетісу жұртшылығына өзіңіздің таңғы тілегіңіз, жылы лебізіңіз болса, жолдасаңыз болар. Иә, қымбатты көрермендер, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, өсіріп отырған ұрпақтарымыз, ұлдарымыз ұлықты болсын, қыздарымыз қылықты болсын, ұлдарыңыз ұлағатты болсын, келіндеріңіз инабатты болсын, сіздерде ізет көрсетіп отыратындай болсын. Осындай жақсы ұл қыздарды өсірсек, олардан біздің келешек ұрпақтарымыз саналы да салиқалы ұрпақтар өседі деп тілейміз. Баршаңыздың дендеріңіз сау, бастарыңыз аман болып, бейбіт өмірде өмір сүре берейік. Әумин. Тамаша тілек болды, апай. Эфирімізге келгеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта да эфир төрімізге келеміз десеңіз, есіңіз әрдайым айқара ашық. Рахмет. Өздеріңе де шығармашылық табыс тілеймін. Еңбектерің жемісті болсын. Өздеріңіз де сау болыңыздар. Біз енді эфирімізді қарай жалғастырайық. Ырым тиімдердің түр-түрін топтастырып жатырмыз осы ретте. Бұлардың барлығы бір тәлім тәрбиелік мән беретін сияқты. Енді біз эфир төрінде де жүрген кезімізде бір қағидаларға сүйенеміз ғой, жүріп тұру барысында да. Бұл да мәдениеттілікке жол ашатын сияқты. Бұл да бір ырым тиімдермен байланысты ма деп ойлаймын. Қымбатты көрермен, біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан тағы да меймандарымыз бар, таныса отырыңыздар. Көпке үлгі болып жүрген отбасы, әжеміз Ахметова Тоқтасын Тергенбайқызы, өзінің келіні Мадина Асхатқызымен бірге келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіздер. Қайырлы таң дейміз, таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, әке. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Енді өздеріңізді толыққанды таныстыра кетсеңіздер, апай. Жарайды. Армысыздар, өндер сүйген қауымдар, есенсіз бе аға, кіші бауырлар, жалғыз аға шауылынан келіп тұрмын, сексенді еңсерсемді күш табылар. Мақтансам маулымды мақтанамын, бабаларым салып кеткен жолменен Мм.
özü kerip, özü körüp ketken babalarım özü körüp ketken ağılın mahtan tutup mahtansam mahtanamın atalarım soğuska iki atamızda ağayında atalarım soğuska ketip soğuk ardagırı eskertkiş aldığımızda men bir erekşeligi gülderdin neşe türlü gülder var koy. Bırak atalarımızın jigit gününde 21 men 17 jasında getken sol atalarımız tau tasta ösken sol tau gülün jıl sayın jalğız ağaç tırgındarı biledi. Jıl sayın men tauğa balalardı jiberip marakerine gülün eskertkiş aldığına şok şok gülü menin nemereler jettektip menin tertibim solay. Jıl sayın ata babalarımdı kolpaşta eskalamın. Ol eskalatının men so qara şağaraqtı men ustap otırmın. Soğustan kalgan jalgız balanın kelinimin joldasım Kuanışbay eñbek eri jalgız aulunun eñ üzdük eñbektin üzdügi degen neşe medalmen nagratalgan jäne de ol erekşeligi elden ozup kay şarbaga kay salaga barsa da 13 jasından bastap eñbek etken jalgaçtın kabırgasın köterip alga çıkkan. Äkeleri otan soğusunda bolsa balası eñbek eri atangan. Al sonun kelini kara şağaraktın kelinim men de jaman emesmin özüme say. Tärbiyeşi mamandığım, körgüm jok mamandıktın jamandığın, 30 yıl otanıma eñbek etip, 30 yıl otanıma eñbek etip, tileymin el jürtümnün amandığın. Elim mandas, Tergenbaydın kızımın, on nemerem, altı balanın anasımın. Ay, bereket. 22 şöverim var. Kıdayın bergen. Al endi aytpasqa bolmaydı. Jalgız ağaç Biygaş aulundan altın toy jasagan en aldımen bizim kariyamen Kuanışbay ekemiz altın toy jasadık 50 yıldığımızda. Onda şal bar bolatın Balkaş restoranına ana mınau kol jetpeген lüzümünge minip ballarım kol paştap jastık şağımızda bayağı da ayt külsün el jastır bilsin bayağı da at şanım ben kelin bop tüskün 50 yıldıkta kariyamın jaksılığında lüzümüge minip ana jalgız ağaçtan taldırganın ortasında Balkaş şırısında toy jasadı. Ay bereket. Menin eñbegimdi aktap. Al 60 yıl ömür sürdük ekemiz. Ekemiz 60 yıl ömür sürdük. Bırak kariyam az gana bir ay gana jetpey kaytıs boldı. Biz endi altın toy, altın toyu jasap kariyam, balaşağam kol paştap, endi 60 yıldığımızdı da, endi jasayıkta botırganda, 10 gün ağırdı da, ayağı astından kaçış buldu. Sonun bär kuvanış, karışanğıraktın, ben əjesimin, ol kızım bar, bär əlpeştep, toy duman bolsa, aldı men baramın, öz qatarım seyrep qalsa da toydan əlli qalğam joq. Bərekeldi. Onun bəri ballardın si sifatı
kuvanışı, ata men ananı kalay bağalaydı, kalay bağalamaydı. Men 43-cü yılı may ayında tuğupın. Әже енді бұл балалардың сізге деген сый-сияпаты, құрметі ол сіздің тәрбиеңізден болса керек. Жалпы енді қасыңызда келініңіз отыр екен, бұл кісінің келін болып түскеніне қанша уақыт болды? Қандай келін болып жатыр? Келініңіз туралы сөз айта кетейік. Я, Мадина, жарайды, өзім кішкене бір немді таныстырайын. Соғысты жеңгенмін деген соны айтайын. Абайымыз енді тамаша өлең жолдарымен таныс етіп жатыр ғой. Астарлы тарих жатыр ғой, яке өзім денсаулығым жоқ болса да, мен сендердің орталарыңа келіп, елді көріп, бақытты семьям деп өзім есептеймін. Тамаша. Бәрекелді. Қаласа Құдай осы қаласын деп, лағнақ еткен сұм соғыс жойылсын деп, ырымдап қойыпты атымды тоқтасын деп, соғыс бітіп, тыныштық орнасын деп, мен соғысты жеңген өзімнің не бала боп шыр етіп түскенімде, ниетім жақсы болып, мен туғаннан кейін нағыз соғыс жүріп атқанда, еңбекшілер, шешеміз айтады, еңбекшілер бәрі соғысқа кетіп, май айында еңбекке араласып, еңбек жасап, жылап еңіреп, кішкентай баласын қолтықтап, соның бәріне куәгермін деп өзі мақтанамын. Сол жыламасын, балалар жыламасын, бақытты заман болсын. Ол туса да, қыз туса да, аты тоқтасын деп еңбекшілер қойыпты атымды. Мен соған мақтанамын. Қырда жүрген, неше түрлі ойдағы аналар жылап жүргенде атымды тоқтасын, соғыс тоқтасын деп қойыпты. Мен соған өзім мақтанамын да, және де жолым жақсы, қолыма өзім Қуанышбай деген жігітпен танысы балды, ата бабылас екі атасы де герой. Тамаша. Сол сарды гері ескер күште тұралды жалғыз ағышта. Жалғыз бала қалған, тұяқ қалған балаға мен қосылып, елкеміз еңбек жасып, ол әкелері соғыста ардагер герой болса, ауылдың ардагері болды. Мен кәремді де мақтан тұтам. Бәрекелді. Екі медал алды, Ленин туған жылында еңбектегі ерлігі үшін деген қиын 13 жасынан еңбек жасап, ең алды. Біздің жалғыз ауылының ең алды азаматы болды. Бәрекелді. Сонда жігітке тұрмысқа шыққаныма, өзім мақтанамын. Енді бізде әже тікелей эфир уақыт тығыз дегендей. Жарайды. Енді өздеріңіз үлгілі отбасы ретінде шақырып отырғаннан кейін осы келініңізге көрсетіп жүрген үлгіңіз жайлы естісек. Енді бүгін ырым тыйымдар туралы айтып жатырмыз эфир барысында деген. Сіздің есіміңізді осы ырым тыйымға байланыстырып қойған екен тамаша. Тоқтасын деген есім. Жарайды, енді ол айтпасқа болмайды. Мен өзімді таныстырып өтейін, мен негізі өз мамандығым медицина қызметкерімін. Қазіргі таңда декреттік демалыстамын, жедел жәрдем саласында жұмыс жасаймын. Үйленіп осы әулетке келгеніме 9 жыл болып қалыпты. 9 жылдың ішінде көп нәрсені үйрендім осы отбасыдан. Енді білуімізше тоқтасын әже үлкен енеңіз, үлкен енем. Үлкен енем, одан кейін мамам бар, яғни жолдасымның анасы. Үш баланың анасымын. Басында 20 жасымда келін болып түскенде бала келін болдым. Одан кейін ана келінмін. Енді болашақта Алла бұйыртып осы әжеміздің жолын қуып дана келін болып, сондай атаққа ие болу барысында барынша жүгіріп жатырмыз. Енді ата үйде бізде негізі салт-дәстүр шынымен бұрыннан жаңағы сақталады. Апамыз деген соғым басына жылда шақырады,
жанагы 3 баланы дүйнөгө келинди отурмасо 3 баланын да бесик тойу бар, 40-нан чыгаруу бар, жанагы 1 жашка толганы бар. Мен шилде кана деп отурмын. Сонун барлыгын биз убакты-убакты мен кудаларынын бүткөлүн чакырып, апа өзү жасайт. Бизге жанагы мынаны жасаңдар, ананы жасаңдар деп сүйтүп бак-багдар берип отурат, акыл кеңес айтат. Мен ошо кисинин аркасында осындай дарежеге жетип отурмун. Мен де мактанам. Апанын артынан осындай отбасыга келин болуп отканыма. Негизи өзү бурун кыз кезимде армандайтынмын. Үлкен отбасынын келини болсам экен, жанагы жолдошум бир военный кызметте иштесе экен деп мен сол арманымдын баары орундалып, осындай дарежеге жетип атырмыз. Негизи кол өнөр саласын өзүм жанагы бала кезимден сүйүп жасаймын. Мындай катты кызыгамын. Жанагы декреттик демалыста босқа жүрмөйүн деп осындай кол өнөр заттарын да жасап жүрмүн. Тамаша. Эми биразын көрсөтө кетейик ошо жерде. Көрсөтө кетейик. Алай келипсиздер өздөрүңүз менен бирге. Аха. Энди мынау кеше гана осы эфир болот дегенден кийин асыгыз түрдө жасаган. Бир күндүн ичинде. Иа, бир күн эмес, бир 2 саат, 1 саат, 1 жарым сааттын ичинде. Бул торсук деп айтылат да негизи. Казакый оюу менен накшталган наны битип ачсаңыз. Мәссаган. Крышкасы менен. Казыр туруп мынаган. Мен мынау кымыз. Мине керемет. Оңдор кыйып бир. Сиздерге арнап коёюн. Тамаша. Ой, рахмат. Кандай керемет. Келин керек э. Алыштырдырдан мен. Биздин эфир сыртындагы мамандарыбыз эми казыр эфирден кийин дем татсатын болобуз ошол силерге де. Мынау жанагы казакта өзү акты эң биринчи стол басына акты койгон го негизи торсукту сол акты сактап үчүн осындай ыдыска куюу үчүн жасадык. Энди мынау менин өзүмдүн кол өнөрүм колумдан чыккан. Бул жастыкча, ягъни казыргы заманауи стилге байланыштуу осылай жасадык. Енді келесі мынандай қазір қыз балалардың көбісі қазақи киімдерді заманауи стильде киіп жатыр ғой қазір. Соған байланысты осындай тақиялар тігіп жүрмін. Мынау енді осы кейінгі кездерде дак материал деген бар. Осы материалдан осылай жаңағы асхананың әдемілігі үшін әр келінге, қызға, анаға, жалпы әйел баласына өте керек зат дүние. Енді бұл жанағы шопер сөмке деп айтылады. Осы сөмкені арнайы чехол тігіп, оның ішінде өзінің нелері бар. Жабдықтары. Мысалға мынау енді жеті шелпек нан, қасиетті нанды пісірмейтін. Қазақ жоқ шығар. Әр шаңырақта жеті шелпекті пісіретін жанағы нелер бар. Жеті шелпегімізді арнайы жанағы орамал, простыня бір нәрселерге жасамай, осындай арнайы сыпыра деп айтады бұны. Осы сыпыраға бүйтіп жаңағы жеті шелпектерді қойып, тіге беруге салуға болады. Бұл жеті шелпек. Келесі алжапқыш деп айтамыз. Яғни осыны былай тағып, кухняда нан жайғанда, тамаққа, кез келген нәрсеге кухняның жабдықтарына. Иә, бұның барлығы өз қолымнан шыққан. Мынау нан жайғанда үлкен шелпекке арналған нанымызға. Иә. Ет асқан кезде нанды осыған жайып қоюға болады. Бұл тоже сыпыра деп айтылады. Үлкен сыпыра, жеті нанға арналған сыпыра. Енді мынау оқтау қап деп айтылады. Оқтауымыз шаң болып қалмас үшін оқтауды осыған салып, іліп қойса да, немесе осылай қойып қойса да өте сондай бір жағынан әдемі көрінеді екен, иә? Аха, бәрі бір наборын. Енді қазір бізде үйде қыздардың көбі не бір нәрселерді пісіреді ғой, выпечка жасайды. Сол кезде жаңағы ыстық пешті қолдану үшін осындай арнайы қолғап жасалған екі парымен. Міне осының барлығы мына сөмкенің ішіне салынып, кухняның арнайы жаңағы шкафтарында сақтаса да болады. Төсерге. Енді қазір бірнеше бұйымды тіге береді екенсіз ғой. Иә, жалпы алмайды екен, иә. Бұны мектеп жасындағы қазір өзі мектептегі оқушыларға жаңағы бірдей формада осындай жаңағы мемлекетіміздің жаңағы көк байрағы, аспанның ашығы ретінде сондай символда осындай көк киімді қажегелер көп оқушыларға кигізіп жатыр ғой. Мысалы мұғалімдер соларға арнап, мына мен өз балаларыма арнап тіккем. Солардың бір-бір бұйымын алып келдім. Негізі 25-33 үштіктап тіккеміз, бірақ бір данасын ғана алып келіп көрсетіп отырмын. Балаларыңыз сонда мектепке осы киімдерді киеді ме?
Bularды biz men kızım birinci klaska barğan, so birinci klasta koştasu, әлпимен қоштасуға арнап тіктерген болатынбыз. Мұғаліміне де, оқушыларға да тіктіреміз. Енді бір киім тіккен кезімізде, біреулер тек киімдерді ғана пішіп білеп жатады, енді біреулер жаңағыдай тігіп қана тоқиды деген сияқты. Сіз барлығын қамтиды дегенсіз. Иә, барлық саланы бірге алып, сол жағын. Бұны киім жаңағы спраның басқа түрі. Тағы бір ерекше түрі десек те болады. Енді өте тамаша екен, иә? Өте сәнді көріне деген. Көрсетіп берейікші. Спраның тағы да бір ерекше түрі. Андағы алжапқышты киіп, мына бұны енді менің өзімнің алтын абысыным бар, сол абысыным. Арнайы қалтасы да бар екен, иә? Жаңа жылына деп арнап әдейі жасағанмын. Сол кеше алып кеп қолына тапсырып жатырмын. Сен тапсырыс қабылдайсың ба, жоқ бұны әлде өзіңіз үшін ғана? Осы декреттік демалыста отырған кезде тапсырыс алдым, а оған дейін жай ғана өзім үйде жасап жүрген болатынмын. Тамаша, өте сәнді екен. Енді бір сұрақ, бұл дүниелерді сіз келін болғанға дейін үйрендіңіз бе, әлде келін болып түскеннен кейін үйрендіңіз бе? Бұл дүниелерді негізі келін болғанға дейін өзімнің нағашы апам, сон мамамның әпкесі Бақыт мама деп айтамыз, біз сол кісінің қолдарында өсті, сол үйде, сол шаңырақта өстік. Сол кісілер үйреткен. Мысалы, демалыста біз каникулда сабақтан кейін босқа жүрмей осындай құрақ дүниелерді үйренсеңдер, ол сендерге керек болады деп жаңағы үйрететін. Сол кезде үйренген жаңағы өнерім. Енді қызығушылық болғаннан кейін, наверное, ары қарай дамытып жатырмыз. Бірақ арнайы сертификатын оқығанмын декретте отырған кезінде. Енді мынау қымыз құятын ыдысыңызды өте тамаша шыққан екен. Енді қымызды ішсем ашқарынға ішем бе деп ойлап отырмын. Ашқарынға ішуге бола ма негізі қымызды? Негізі қымызды, саумалды ашқарынға ішіп, жаңағы асқазандағы нелерді, гастрит деп айтады ғой, сондайларды емдеуге болады. Бұл енді қазақтың арнайы бисмилла. Ауысты екен. Иә, келініңіз өте өнерлі екен әже. Біздің көрерменге айта кетейік, тек қана бұл өнерге ғана жақын емес, біздің Мадина ханымның аспаздығы да өз алдына бір төбе десек болады. Дәл қазір біздің асырап отырған мәдениет емес қой. Біздің студияда, эфирде мінекей дастарханды жайнатып тастады десек те болады. Бір мәрте таныстырып өтсек болады, иә? Жалпы, мінекей бізде ас ұсынудың да өзіндік тәртібі бар десек болады, иә? Кімге қандай дүние ұсыну керек, соның барлығы айтылған. Ал енді өзіңіз айтып өтсеңіз. Жалпы қазақта қай жерде болса да тойдың басын жаңағы баспен бастаған ғой. Тойдың басымен оны көбінде ер адамдар, жаңағы үлкен кісілерге, стол басындағы ең үлкен кісі кім, сол кісіге арнайы ұсынған болатын. Енді біз енді үйде әжеміз бар ғой, кеше ол кісі енді ол жаққа барғаннан кейін ауылдан сарқыт болсын, құрғол бармайық, үлкен семьяның жаңағы салт-дәстүрді ұстанған отбасы болғаннан кейін құр алақан жайып бармай, өзіміздің барымызды төгіп апарайық деп кеше түнімен жүріп осыны пісірдік. Міне бүгін басымызды алып келіп жатырмыз. Бастан кейін қазы-қарта, жал-жаямызды алып келіп жатырмыз. Жаңағы үйде өзіміздің жаңағы сиыр сауып, немізді құртымыз, ірімшігіміз және мынау жент, осының барлығы кеше ғана жасалған жаңағы тағамдар. Көрсетіп өтсек те болады көрерменге. Қазірге осылай не бір оформление дейміз ғой, фантазиямен өзі қыздар қазақи дастархан болды бұл. Жеті нан ол әрқашанда, әр дастарханда үзілмеген жеті нанымыз. Негізі қазақта нан көп болса, ешқашан не болмайды дейді ғой, ондай асатасынан дейді, нан болса таршылық болмайды дейді. Таршылық болмайды, иә. Соған нақыштап сіздерге арнайы алып келіп отырмыз. Бәрекелді. Көп көп рахмет апай, эфиріміздің төрін жайнатып осындай аса келіп жатыр. Иә, осындай керемет келіні бар біздің әжемізде өте бақытты жан деп ойлаймын. Иә, жайғастырсаңыз болады. Міне қымбатты көрермен, көптен үлгі болар осындай отбасылар елімізде көбейе берсін дейміз. Енді эфирдің көгілдір экранның ар жағында қарап отырған көрермендерімізді мынандай астың түр түрін көріп, қымыз ішіп отырғанымызды көріп, бір тағы қайықтар ашылып кеткен шығар. Біздің қасымызда әттеңе болғанымызда деп. Иә, енді жаңағы ырым тыйымдар туралы айтып жатырмыз ғой. Сіздердің енді осы отбасыларыңызда ырым тыйымдар сақталған ба? Қаншалықты сақталған? Қандай ырым тыйымдарды жиі қолданасыздар? Үйретіп жүресіздер ме? Енді ырымдарды көбінде біздің үйде жаңағы апал деген үлкен кісілерге қалай сөйлеу керектен бастап, кіші немерелеріне үйретіп отырады. Жаңағы үйде кішкентай немеремізді
Kulap kalmasın, kulap kalsa da ol jaksılıktın belgisi. Kişkentay balanın daже üyge kele jatıp sürünüp kulağanın özü anday jaksılıktın, ülken kisilerden üyge sıy konaqtın keletinin belgisi deyip jatır. Sonday köp degen janağı salt dastürlerdi üyde ustanamız. Mısalğa apanın ülken kelini, odan keyingi kelindere janağı bir-birine janağı üyretip, bilgenin üyretip solay jasaydı. Al sizlerden otbasığa tän bir özlerinizden salttarınız var mı? Ya, bir erekşelik boladı ğa, bir her bir otbasında birileri jañağıday sälem salat degen sıyaqtı. Bir şagırdıñda özgeçe bir salt dastürler saqtalğan. Ya selam salıp bizde de var. En alğaş kelin bolıp tüsken kezden bastap sol selam salıp onun bärin menin abısınım var. Sol abısınım körsetip üyretken. Ol abısınım kardiologiyada jumış jasaydı ustalda orğanda janağı jürek bolnicasında. Negizi sol abısınım osı senyamen joldasımen tanıstırğan joldasım emes. Atamız bolğan ata kelin men alğaş kelin bolıp tüsken kezde ata özi mağan köp närsende aytıp oturatın. Madina senin kelin bolıp tüstin ba? Ең бірінші келген қонаққа неңді шаугымыңды ала жүгір. Қабағың әрқашан ашулы болсын. Қандай кісі келсе де күліп қарсал. Осы семьяның жанағы келген кісіге жақтырмай қарамай, наоборот, қуанып қарсалу керек. Қонақ келсе үйге құт келеді деп сол кісі бізге ақыл кеңесін айтып отыратын. Тамаша. Енді мен негізі кардиологияда істеген кезде ата со жақта бізде больницада жатқан жүрегіне операция жасатып мен жаңа медсестра болып жұмыс жасап жүргенімде сол кісі айтатын абысыным мен сол жерде таныстым жұмысқа кірген кезде и абысыным айтатын мені осы қызды үйге келін қылып алайық ата деп жаңа атамыз больницада жатқан кезде негізі таныстығымыз өте қызық болады кардиологиядағы қызметте істейтін кісілердің барлығы бізді көрсе ой бұлар хит деп бізді жаңағы атаға жақсы күтім көрсеткен болып тұрсыз ғой иә солай таныстығымыз қызық болған шүкір шүкір етемін осылай танысып осындай отбасыға жаңағы келін болып жүргеніме сол жақсы енді жалпы сіздің де есіміңіз Мадина екен менің әріптесімнің де есімі Мадина енді шынымен осы ретте Мадина деген қыздарды алсақ өкінбейтін сияқтымыз иә енді басы бос жігіттер болатын болса Мадина есімді аруларды іздей жүріңіздер иә құлақтарыңның артында болған дейсің ғой қызық қой өзі науқастанып жатса да армиядан жаңа келген ұлы бар арман деген соған айнұр деген қызды өзін атып әй маған осы бала лайық екен үлкен кісілер айтқан сөзді тыңлайды екен осы бала икемді деп айнұр деген келінді өзі қалап алды оның жанында жолдасы мәдинаға да көз түсіп мен бір балам емес екі балам бар деп осы бастаманың бәрін бізді кәрие бастады абысынымыз бар қуат көріп өзі ауырғанын ұмытып кетіп айнұрды шығарып сап кіргенін байқап жолға дейін шығарып салады екен содан армиядан кейін жаңа келген бала ұялып танысу бірін бірі білмейді арман деген балам соны екеуін таныстырып мен жақсы қыз көрдім өзі әдепті өзі иманатты уколды да ауыртпай салады үлкендер сөйлей берсе ол сөзді де көтереді деп айнұрды қолпаштап оның жанында мәдина болды мәдина жасырақ болды осы екі қызға көзім түсіп жүр деп өзі бала құсап алдынан шығып қарсы алып күздігүні өзі шығарып салады екен келіндерін соң бір күні баласын шақыртып әй мен жақсы қыз көрдім маған лайық сол қызды сен таныс деп арман деген жігіт күнінде арман мен айнұрды таныстырған жаңағы атасы болды ата бала атасы мен баласы жүгіріп біз оны қуанып өзінің мінезі бала сияқты болатын ақ көңіл сондай еңбекқор жақсы жан болатын иә енді айтады ғой балаң жақсы болса бір бақыт қызың жақсы болса мың бақыт келінің жақсы болса шын бақыт дейді енді осындай жақсы келіндер жолығып сіздердің жолдарыңыз болған екен
Отбасыларыңызға тек қана амандық тілейміз. Жақсы күндерде, жақсы жаңалықтарыңыз көп болсын. Көбейе беріңіздер, өркендей беріңіздер, өсе беріңіздер. Ырымдар, дәстүрлер, салт-дәстүрлер, қазақ нақыштағы осындай дәстүрге сай дүниелер. Сіздердің отбасыларыңызда дами берсін, өзінің бір болмысын жоғалтпасын дегіміз келеді. Ұрпақтар сабақтастығы дейміз, ұрпақтан ұрпаққа, келіндеріңізден келіндеріңізге осындай үлгі, жақсы қасиеттер дари берсін. Жалғаса берсін дегіміз келеді. Эфир төрімізге келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді түсінесіздер, біздің эфиріміздің де уақыты өзі шектеулі. Сол себепті қоштасуға мәжбүрміз. Әйтпесе, сіздермен эфиріміз әрмен қарай жалғаса беретін сияқты. Енді эфир төрімізге келгеннен кейін өздеріңізді көріп отырған дәл қазір қазақ елінің Жетісу өңірінің тұрғындары бар, көрермендері бар. Өздеріңізден бір жылы деп тілектеріңіз болса. Сәлем. Эфирге апа өзіңіз айтасыз ғой. Рахметіңізді. Тілегіңіз немесе батаңыз болса, апа. Құрметті көрермендер, мен Жетісу арнасына келіп, осындай үлгі ниетпенен, оның бәрі осы жастардың арқасы, сіздерге мыңда бір рахметімді айтам. Осындай келмеген жерге келтіріп бізді, соның бәрі жастардың арқасы, дендерің сау болсын. Осы заманға лайық қызмет жасай беріңдер, балалар. Телевизияға үлкен сәлемді жолдап, бақытты аспанымыз ашық болсын. Ешқандай мұң шалмасын. Балалар өркендеп көркейе беріңдер, еңбектерің жемісті болсын. Бақытты заман болсын, ел тыныштық бер. Тыныштық орнасын. Өздерінің әр семьядарында менің жолымды беріп, 80-ге келсе де еңсеріп, балалардың қуанышына мақтанып, бірі келмеген жерге келіп отырмын. Ел жұртым аман болсын. Әумин, бәрекелді. Анау-манау жамандық болмасын. Әумин. Бақытты өмір сүрейік. Бақытты шат. Өмір сүрейік. Өзім осы жақсылықтың иегерімін. Соғысы уағында туысам да, мен туғаннан кейін бақытты заман болды. Рахмет әжем. Бәрін жеңіп, семьямда да бақыттымын. Не бере шөберем бар, 10 немерем бар, 22 шөберем бар. Мен сияқты әже болыңдар жастарда. Сіздерге рахмет. Әумин. Жаңа жыл, мына өзіміздің Наурыз жаңа жылымыз бақытты келсін. Иә, әже, сіздің тілегіңізді тыңдағымыз ақ кеп тұр, бірақ енді бізге режиссерлар уақыт болды деп жатыр. Иә. Иә, осындай уақыт бөліп арнайы студиямызға келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аптаның жеті күні Жетісу арнасы қосылып болсын.